Бейбітұлы заңғар бала. Сен келісті жігіт едің, алтыным, күлімсіреп өтуші еді әр күнің. Бейбіт әкең мақтанатын сенімен, енді қазір көтеріп жүр бір Алланың жарлығын. Анаң Ғалия өксік кернеп кеудесін, иіскеп ұлдың жейдесін, сенбей жатыр, сенбей жатыр жүрегі, Алла өзі періште ғып бергесін. Беретін де тәңірім, алатын да тәңірім, алып кетті баласын, қысқа қылып жарығын. Заңғар десем елестейді биік тау, жаратқаным қысқа өмір қиып тау, тым болмаса ұрпақ қалса деп едік, жақындарға ауыр қайғы үйіп тау. Жап-жас болып, қамқор едің бәріне, келердей боп елестейсің әлі де, жақын едің, жарық едің халқыңа, зейін қойып кеттің достың мәніне. Тіке айтып, кек сақтамай жүретін, тентек болып тез басылып күлетін, өзгелердің қамын жасап кеттің ау, өзі үшін емес, өзге үшін өмір сүретін. Екі ағаңа орның қатты білінді, осыларға айтушы едің шыныңды. Бір әпкең бар, бауырым деп жылаған, сағынып жүр барлығы да үніңді. Бейбіт әкең саған арқа сүйеген, нар ұл едің, анаң саған сүйінген, барлығының қамын ойлап жүретін, өжет батыр жүрекке бас иеммен. Заңғар десе бас бұратын достарың, олар үшін бәрі болды қас қағым, достар үшін бөліп берген барында, жүретін ең сол достардың алдында. Ағайынға жайлы едің бауырмал, сені ойлап жүректері ауырған, жақсы жандар керек екен тәңірге, қарсы тұрмас Алла берген әмірге. Заңғар едің, ата-ананың ардақты, іскер едің, жас болсаң да жан жақты, бірақ сөзді кесіп сөйлер өткірім, бар ғасырын жұмағына арнапты. Иә, иә, бұл жалғанның жамандығын көрсетпей, жұмағына алып кетсе шөлдетпей, шапағатшы болып жүрші ол жақта, Құран оқып бағыштаймыз бұл жақта. Адал дос, алтын ұл, қамқор бауыр, жақсы дос. Бейбітұлы заңғар ұлымыздың жатқан жері жайлы, төрі жұмақ болғай.